Ақылдылар келеді оған мол ақылын қомсынып, ақымақтар келмейді оған жоқ ақылын молсынып деп, Қадыр ақын жырлаған кітапханалардың төресі. Қазақстан Республикасының Ұлттық Академиялық кітапханасы 2014 жылы елбасы бастамасымен салынды. Бүгінде 500 мыңға жуық кітап пен электронды сақтау қоймасына айналған мекеменің тыныс тіршілігі қандай? Танысып қайтайық. Арғы бергі заманның райы мен шырайын тарихтағы таңба көрсетіп береді. Таңбаңыз сөзбен сабақталып, кейін қағаз бетіне түседі. Ол келе-келе кітап қайналған, сөйтіп, кітапхана әлемі салтанат құрған. Ондай кітапхана қазақ топырағында да болған. Отырар кітапханасын айтамыз. Хабарымыздың желісіне көшкенде еңсесі биік елордамыздағы ұлт руханиятының кеніші. Аз уақытта көп тірліктің ұйыған орталығына айналған Ұлттық академиялық кітапхананың еңселі ғимараты мен ішіндегі алтынға айырбастамайтын қыруар қазына әр күн сайын өтіп жататын іс-шаралар тізбегі көз алдыңызға келеді. Кітапхана 2004 жылы құрылған болатын. Негізгі кітапхана құрылғанда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзі ашты, және бұл кітапхана құрылған кезде цифрлы кітапхана ретінде құрылған болатын. Қазір біздің кітапхана екі міндетті атқарады, ол дәстүрлі кітапхана және электронды кітапхана. Қазіргі кезде біздің қорда 1500-ға жуық кітаптар және басқа басылымдар бар. Оның ішінде сіздер сирек кітаптарды кездесесіздер. Бұл құнарлы орда кітап пен ұлт руханиятына ден қойған адамдардың баршасы үшін есігі ашық қазіргі заманға ақпараттық мекеме. Оқырмандар билігінде ақпараттық және сервистік қызметтің толық жиынтығы бар. Электронды каталог, интернет пен қашықтықтағы деректер базасына қол жетімділік, виртуалды анықтамалық қызмет, құжаттарда электронды жеткізу, газет, журналдар, мультимедиалық басылымдар молынан бар. Кітапхана жалпы аумағы 15 мың шаршы метр болатын, 2,5 миллион кітап сиятын, алып қор бар 5 қабатты ғимарат. Және бұл жерде әр қайсысы 500 оқырманды бір уақытта қабылдай алатын 15 оқу залы бар. Негізгі кітапхананың мақсаты ол Қазақстан туралы кітаптарды жинау. Ол Қазақстанда шыққан және шетелде шыққан Қазақстан туралы кітаптарды жинау, ол біздің негізгі мақсатымыз, және тұрғындарға анықтамалық және ақпараттық библиографиялық көмек көрсету. Одан басқа кітап жаңағы басылымдардан басқа бізде мәліметтер базалары бар. Ол Қазақстандық, ресей және шетелдік базалар бар. Оны оқырмандар өте кеңінен пайдаланады. Ғылым, сирек кітаптар мен манускриптер қызметі. Бұл құнды басылымдар жиынтығынан тұратын кітапхана қорының ерекше бөлігі. Негізгі мақсаты еліміздің мәдени және ғылыми мұрасын сақтау мен насихаттау. Соңғы жылдар кітап қоры көп кездесе бермейтін құнды жәдігерлермен ерекше толыға түсті. Қорды құрудағы мақсат біздің рухани мәдениетімізді дамыту, көне мәдениетімізді дамыту, өйткені сирек кітап болғаннан кейін онда өте сирек қолжазбалар және тарих тереңнен үңілетін материалдар өзі бөлек қор болып жинақталуда, ол жұмыс әлі жүруде. Бұл бөлімдегі кітаптарды жаңағы кітап қорына кіргізу және электрондық кітапханамыз бар біздің, Қазнеп, сол электронды кітапханаға кіргізу жұмыстары осы күнге дейін жалғасуда. Кітапханамызда 20 мыңға жуық кітап бар сирек кітаптардан. Бүгінде Қазақстан Республикасы Ұлттық академиялық кітапханасында электронды ресурстарда 50 терабайттан петабайтқа дейін ұлғайтуға мүмкіндік беретін электронды сақтау қоймасы мен серверлер кешеніне арналған база бар. Біздің кітапхана соңғы кезде құнды тарту залы дейміз, жаңа өздеріңіз көрдіңіздер. Одан басқа сирек кітаптар дейміз, оның бәрі жаңа электронды кітапханада бар. Қазір электронды кітапхана оның мекенжайы kaznev.kz, ол жерде сіз 30 мыңнан астам басылымды таба аласыздар. Оны сіз кез келген жерде, Қазақстан болсын немесе шетелде болсын, кез келген жерде оны ашып сіз оқи аласыз. Қазіргі таңда әлемде 10 кітап мұражайы бар десек, соның бірі біздің ұлттық кітапханамызда. Ұлттық академиялық кітапхананың 10 жылдық мерейтойына орай
кітап мұражайы оқырмандар үшін есігін ашқан еді. Бұл жұртшылыққа, ел ордаға атпасын тіреген меймандарға ұлтымыздың рухани және материалдық мәдениетінің феномені ретінде қызмет етеді. Кітап мұражайы 2014 жылы 1 желтоқсан, яғни кітапхананың 10 жылдығына және алғашқы президент күніне орай ашылған. Екі бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім қолжазбалар бөлімі, шағын ғана. Екінші бөлім көне түркі жазу тарихы, яғни қазақ халқының жазу, сызу тарихының толық нұсқасы көрсетілген. Мәселен айтып өтетін болсақ, қолжазбалар бөлімінде діни догмалар, Құран кітаптар, сүрені алып тұр. Сонымен қатар араб, парсы, шағатай, өзбек тілдерінде қолжазбалар бар, хандардың шежіресі бар. Және жазушы ұлттық ғылым академиясының академигі, филология ғылым доктор Заки Ахметовтың жазушы бұрышы бар. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында көрсеткен таяу жылдардағы маңызды міндеттердің көшбасында латын графикасына оралу ісі тұр. Бұл тұрғыда ұлттық академиялық кітапханада өз жұмысын бастап кеткен. Біздің кітапханамызда 1500-ға жуық латын графикасындағы кітаптар бар. Сол кітаптарды насихаттау барысында көп деген көшпелі көрмелер ұйымдастырдық. Сауда орындарына, сосын арнаулы мекемелерге апарып осындай кітап көрмелерін ұйымдастырудамыз. Ол көрме әлі күнге дейін өз жұмысын атқаруда. Латын графикасындағы көрмеде ақын жазушыларымыздың кітабынан бастап мектеп оқулықтарымен жалғасқан. Жалпы ұлттық кітапхана ұлт байлығы. Уақыт шелесінде тозаң тартқан тарихымыз бен болашағымызды байыптап таразылау үшін тасқа қашалған жазбаларымыз бен жүздеген жылдардың тезінен өткен кітаптарымыз біздің ең қасиетті, ең құнды мұрамыз. Хабарымыздың негізгі желісін құраған ұлттық кітапханадағы құндылықтардың қазіргі сақталуы мен атқарылып жатқан жұмыстары ел көңілінен толықтай шығып отыр. Біз оның кейбір тұстарын ғана атап өттік. Біз хабарымыздың екінші бөлігінде әдеттегідей Экспо қалашығындағы үздік павильондармен таныстырамыз. Бүгінгі меже, бүгінгі мақсат Түркия және Италия павильондары. Келде өз қуатыңды тап. Бұл Түркия павильонының тақырыбы. Бауырлас ел келушілерді өзінің жаһандық синергия тақырыбындағы үздік экспозициялармен қайран қалдырмақ. Жұртшылық назарына Түркия елінің минералды байлықтары көрсетіліп, баламалы энергия саласындағы жаңа технологиялар ұсынылған. Бірге танысып қайтайық. Түркия павильонына ашылған күнақ 6000-нан аса адам келді. Осынша халықтың ықыласын өзіне аударуының бір себебін екі елдің арасындағы мәдени-экономикалық байланыстың тамыр жайып, бауырлас халықтың етене жақындығымен түсіндіруге болады. Павильон тұрақты энергия үшін жаһандық синергия деп аталады. Жаһандық синергияның бір бөлшегі болып табылатын мемлекет тұрақты энергия үшін барлық күш-жігерін, әлеуеті мен көзқарасын бір энергия орталығына тоғыстырып, өз алаңында ұсынып отыр. Жалпы осы Экспо 2017 көрмесінде әр павильон өзінің әр ел өзінің бір ерекшелік, яғни өз елінің жақсы бір бағытта көрсеткісі келеді. Яғни біздің Түркия мемлекеті сондай бай ел екенін бәріміз білеміз ғой. Олар біздің павильон арқылы өзінің жаңағы жоғарыда айтып өткендей өзінің пайдалы қазбаларын, сондай ақ ең басты ұраны, яғни энергияны үнемдейік. Энергия біздің болашағымыз. Мына жерде жазылып тұрғандай, бейбітшілік үшін бөлсек, энергиямызды тек қана бейбітшілік үшін бөлсек деген ұранмен жариялап отыр. Мұнда энергияның өнімділігі мен энергияның климатты өзгерту әсерлері сияқты жаһандық масштабтағы тақырыптарға арнайы жобалармен тоқталады. Жел, күн, су, геотермалдық және биожанармай сияқты таза және жаңартылатын энергия көздерін алдыңғы қатарға қояды. Пайдалы қазбаға бай елдердің тізімінде маңызды орынға ие Түркия. Әсіресе ашылған жаңалықтарға және инновацияға бағыт беру үшін энергия өндірісі секторында пайдалы қазбалардың 44 түрін көрсетеді. Ұйымдастырушылар 4-ші бөліктегі әйнегеденнің астына құбырларды орнатқан. Сол құбырлармен көршілес мемлекеттерден Қара теңіз арқылы мұнай және газ тасымалдайтынын көрсеткісі келген. Жалпы бұл жердегі 5 құбыры бар, 3-і мұнайды, 2-і газды шетелдерге экспорттайды. Өздеріңіз қарап өтсеңіздер, мына жерде Түркиядан, Ирактан, немесе Түркия-Грекия аралығындағы табиғи газды, мұнайды экспорттайтын шағын ғана турбалар.
Түркия павильонының 5-ші бөлімі келген қонақтарға интерактивті қойылымдарға белсенді түрде қатысып, мәдени қойылымдарды қызықтап, сыйлық кәделерін тартулап, дәмді тағамдарынан ауыз тигізіп, әсерін молайта түседі. Ал бұл экспозиция, бұл Түркияның жаңадан жасап жатқан болашақтағы жобасы. Көріп отырғаныңыздай, бұл жаңа халықаралық әуежайлары, 3-ші халықаралық әуежай. Бұл әуежай әлемдегі ең үлкен әуежай болады, жылына 200 миллион жолаушы келеді деген үмітте. Мына жерде бірінші және соңғы шыны бұл күнделікті қолданылатын ыстықты жіберілетін әйнек болып табылады. Ортасында тұрған екі үздік шыны бұл техникамен жабдықталған ыстықты жібермейді. Осы екі ортада тұрған екі үздік шыны жаңадан салынып жатырған әуежайда қолданылады. Дүние жүзінде өзіндік орны бар ірі тұлғалары мен мәдени құндылықтарын энергия тақырыбымен тоғыстыра отырып, болашақтың доктриналарына жол сілтейтін павильонның айдары өте көп. Біз тек кейбіреулеріне ғана тоқталдық. Италия павильоны негізгі 4 бөліктен тұрады. Олардың әрқайсысы кәрі құрлықтағы мемлекеттің өткенімен бүгіні жайында баяндайды. Сонымен қатар бұл жерге италиялық өнертапқыштардың туындылары да көпшілікке таныстырылған. Ендеше бірге қызықтайық. Италияның ұлттық павильоны Экспо 2017 тақырыбының терең мәнін баяндау үшін тарих және ақыл парасат ұғымдарын өзек етіпті. Италия павильонына кіріп келгенде атасы мен немересі арасындағы сұрақ жауапқа куә боласыз. Энергия өндірудің өткені мен бүгіні жайында сұрақтарға жауап берген бала жас ұрпақтың білім деңгейінен хабар бергендей. Біздің Италиян павильоны 4 бөлімнен тұрады. Және де 4 бөлімнен тұрғанда олар атақты итальяндық ғалымдардың атымен аталынған. Біріншісі ол Антонио Пачинотти, екіншісі Энрико Ферми, үшіншісі Алессандро Вольта, атақты біздің Алессандро Вольта. Одан кейін ең атақтысы 4-ші аула біздің ол Леонардо да Винчінің атымен аталынған. Енді концепцияларына келетін болсақ, біздің павильон өте қызық павильон, өте көп туристер, өте көп қонақтар келеді біздің павильонға. Ең басты концепциялар ол тарих және өнер. Итальяндықтар өздерінің тарихын және өнерін өте қатты бағалайды. Олар осы екі концепцияны болашақ энергиямен байланыстырады. Ұлттық деңгейде де, жаһандық ауқымда да өз міндеттерін орындауда Италияның да өз жолы бар. Осыдан 2 жыл бұрын, 2015 жылы климаттың өзгеруімен күресі, кедейшіліктің таралуын тоқтату, ғаламшарымызды қорғауға, жаһанның гүлденуін қамтамасыз етуге әлем бойынша Біріккен Ұлттар ұйымының 2030 жылға дейін тұрақты даму және климаттың өзгеруі туралы Париж келісімі құжаттары қабылданған болатын. Осы бағытқа арналған әрбір жобалар мен атқарылып жатқан істеріміз бұдан да әдемі. Бұдан да үлесімді әлемге қол жеткізуге қосқан үлесіміз, дейді италиялықтар. Біздің Италия павильонындағы ең басты, ең қызықты экспонаттардың бірі осы біздің робот. Ол Алессандро Вольта ауласында орналасқан. Бізге Италиядан алып келген экологиялық таза өнім. Ол басты мақсаты қандай? Оған программа енгізіліп, қазіргі таңда 7 эскизбен сурет салады. Сіз көріп тұрғандай, Алессандро Вольтаның суреті және де Алессандро Вольтаның эксперименттері, тәжірибелері салынған. Осы роботтың түрі ол карандашпен сурет салады. Бұл атақты итальян ғалымы Леонардо да Винчи жасаған ұшатын құрылғы. Яғни мұны тік ұшақтың алғашқы нұсқасы деп атауға да болады. 1506 жылы ғалымның көмекшісі әрі досы таудан секіріп 1 километрдай ұшып мұны сынақтан өткізген екен. Ал мына жерден Италияның қазіргі замандағы ең мықты деген 30 ғалыммен пікірлесіп аласыз. Павильонда аралай келе түйгеніміз италиялықтардың энергияны табудың және пайдаланудың жаңа әдістері. Тұрақтылық пен тиімділігі зор аймақтарындағы жүздеген жобаларының мақсаты біреу ғана. Жаңа ғасырдың энергия көздерінің игіліктерін табу мен үнемдеу. Бүгінгі айтпағымыз осы болды. Сіздермен бірге болған
Арайлы Астана хабары. Астанаңызды назардан тастамаңыз.